Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің бір топ оқушылары мен студенттері бұрын Бозақ қаласының орны болған жерге қысқы хандар жолымен атты дәріс өткізіп қайтты. Ғылыми зерттеу нәтижелері қалай болған білу үшін студияға аталған оқу орындағы археология және этнология кафедрасының меңгерушісі, тарих ғылымдарының кандидаты Ұлан Үмітқалиевті шақырып отырмыз. Қош келдіңіз. Қош келдік. Бағдарламамызды бастамас бұрын алдын ала даярланған бейне таспамыз бар, сол сюжетті көріп алып, әңгімемізді жалғастырсақ. Жақсы. Еуразия ұлттық университетінің тарих факультетінің студенттері мен оқытушылары көне Бозоқ қалашығын аралап қайтты. Болашақ археологтар Астана қаласының жанындағы көне қаланы тамашалап, тарихқа тереңірек үңілуге мүмкіндік алды. Сапардың атауы да қызық. Елордамыз Астанадан көне Бозоқ қалашығына дейін хандар жолымен. Объектов историко-культурного наследия. Орталық Қазақстанның тарихи-мәдени мұраларының бірі әйгілі Бозоқ қалашығы. Бұл қалашық елордамыздың шетінде орналасқан. Қалашықтың орналасқан аймағы және осы жерде табылған жәдігерлер өлкенің ежелгі уақыттан бастап игерілгенін дәлелдейді. Бозоқ қалашығының тарихы тереңде жатыр. Пайда болған уақыты шамамен 8-ші ғасыр. Астана қаласы төңірегінде орын тепкен көне қаланың орны еліміздің астанасы Алматыдан Ақмолаға көшірілген кезде анықталды. Өткені мыңдаған жылдармен өлшенетін ежелгі ескерткіш қалашықты 1999-2007 жылдар аралығында негізін Кемел Ақышев қалаған Есіл археологиялық экспедициясы зерттеген болатын. Это, конечно, патриотическое воспитание молодежи. Біздің басты мақсаттарымыздың бірі жастарды патриоттық тұрғыда тәрбиелеу болды. Өйткені биылғы Қазақ хандығының құрылғанына 550 жыл толып отыр. Бозоқ қалашығында 14-15 ғасырға жататын жер қабаттар бар. Ал аталған ғасырлардың Қазақ хандығының құрылған кезеңіне жататыны белгілі. Сапар барысында оқытушылар студенттерге Бозоқ қалашығының өткенін баяндап, тарихынан сыр шертті. Болашақта осы сынды сапарлар жалғасын табатын болады. Ұлан, енді сюжетімізде де біраз дүниелер көрсетілді. Қарадық, көрдік, мағлұмат алдық. Осы барған экспедицияларыңызда не табылды? Жаңа бір дүниелерді таптыңыздар ма? Болмаса бір жаңаша бір ой келді ма? Қандай мағлұмат алып қайттыңыздар жаңа? Биылғы осы 14 күнгі біздің барған мақсатымыз, жалпы биылғы жыл елбасының тапсырмасымен Қазақ хандығының 550 жылдығы атап өту арнайы жоспарда тұр. Сондықтан да мынау біздің елбасыда тұрғаннан кейін, Евразия ұлттық университеті осы елбасыда, елордасы Астанада тұрғаннан кейін осы атқаратын жүгі де өте ауыр. Сондықтан да біз тарихшылар қауымы тек қана осы не істейміз деген сияқты үдеріп қарап отырмай, осы науқанға бел шешіп кірісуді басты өзіміздің мақсатымыз деп таптық та, осы мақсатта өзіміздің археология және этнология кафедрасының оқытушылары, студенттер, магистранттар, докторанттар, атсалыстар отырып, осы Астана қаласының жанында орналасқан көне Бозоқ шаһарына баруды мақсат тұттық. Ондағы мақсат мынау хандар жолымен деген атты тақырыпта Қазақ хандығының 550 жылдығына арнайы мынау елордасы Астанадан Бозоқ шаһарына дейін жаяу жүріп өту. Бұл бір жағынан спорттық тәрбиелік шара болып отыр. Бұл жерде барудағы мақсат балаларды, студенттерді, жалпы жастарды тәрбиелеуде табандылыққа, шыдамдылыққа және көпшілігі біле бермейтін елордамыздың дәл іргесінде тиіп тұрған сонау 7-ші ғасырларда негізі қаланған Қазақ хандығы дәуірінде өмір сүрген Бозоқ қаласының қазіргі жай-күйін көрсін, оның қаншалықты дәрежеде болғандығын танысын, өз көздерімен көріп, біліп, осыны тарихымыздың қандай орын алғандығын сол жерде дәріс оқи отырып, белгілі мамандар атсалысып, осы жерге барлық қыс айы болса да, осы Бозоқ қалашығының орнына барып, барлық таныстырып, алдағы жоспарларымызды құрып, бір үлкен шара өткізіп қайттық деп айтуға болады. Осы жерде бір айта кететін нәрсе, осы Бозоқ қалашығын кезінде негізінде 1816 жылдары мынау Иван Шангин деген кен іздеуші бір ғалым осыны көріп, енді ғалым деуге де болады, әуесқой ғалым осыны тауып, осыны көріп айтқан екен. Осы жерде бір қаланың, қалашықтың орны бар деп. Кейіннен оны археологиялық карталардан қарастыра отырып, белгілі
алтын адамды тапқан Кемел Ақышев ағамыз осы қорғалжын астына тас жолымен келе жатқан кезде осы айналаның барлығы мынау көлшік батпақты жерлердің арасында бір оңға қарай түсіп кететін қара жолды көретті. Осы мен өзінің жүргізушісіне былай қарай жүріп көрейікші деп осы жолмен жүрген кезде тура жол апарып осы Бозық қалашығының орталығына апарады. Бұл жердің тұрған жерінің өзі қарасақ бір жағы Есіл өзені, бір жағы Нұра өзенінің жайылатын жерінде, сол жерде мынау геологиялық тригапункт орналасқан. Сол бұл бүкіл осы айналасы 100 километр радиустағы бір биіктеу алаңқай жерде орналасқан орта ғасырлық қалашық. Оны ары қарай зерттеу жұмыстарын басқа деректерді, мәліметтерді салыстыра отырып, осы Бозықты өзен екенін анықтап, осы Бозық қалашығы анықталған болатын. Яғни оның 7-ші ғасырда негізі қаланып, Қазақ хандығы дәуірінде өмір сүргендігі, оның кейіннен осы Қазақ хандығының гүлденген дәуірлерінде өмір сүргендігі анықталып отыр. Енді бұл жерде Бозық қалашығының бір анау оңтүстік өңірлердегі сияқты керемет қабырғалары болмады дегенге түсініспен қарау керек. Бұл жақтың географиялық аймағы орналасу жағынан да бір ерекшелігі, бұл жерде орта ғасырлық қала әлгі үлкен-үлкен қабырғаларды елестетуге болмайды. Бұл кәдімгі сол уақыттағы көне 7-ші ғасырлардан бастап ақ мынау хандардың бір жазғы уақыттарда әсіресе демалыс салатын бір үлкен бір жазғы уақытта ордасына болған деп жорамал жасауға болады негізінен. Ол жерде мүлдем қыстат адам тұрмады деуге болмайды, бірақ бұл жақтың географиялық жағдайына байланысты мынау өзі 18-ші ғасырларда да осы өңірлердегі үйлердің орындары жерді қазылып, жартылай жертөле түрінде болған, сондай үйлердің орындарында ашылып жатыр. Бұның жалпы айналасын ор қоршаған, жан-жағы әлгі батпақты болып келетін қорғансыз қамалы бар орта ғасырлық мықты қалашық деп айтуға болады. Оның бір жағынан жаңағы демалыс орны болған деп айтатын себебіміз, мына Бозықты қазіргі уақыттың өзінде жазда қазба жұмыстарын жүргізген кезде аққулар қонған, қаз қонған бір керемет жер жазғы уақытта киіз үйдің етегін түріп қойып тұрып жататын қорғаныс қамалы бар нағыз бір хандардың жазғы демалыс орны болған деп әбден айтуға болады. Жаңа өзің айттың, енді мына алтын адамды тапқан ғалым Кемел Ақышев осы Бозақта біраз зерттеулер жұмысын жүргізгенін бастап айтып атырсың. Бірақ енді осы тұрғыда тарихымызды тереңдете түсуде жалпы Бозақта табылған жәдігерлер бүгінде қаншалықты, нақтылап айта аламыз ба? Нақтылап айтуға болады. Кезінде бір мемлекеттен жақсы-жақсы сол Кемел Ақышевтің кезінде басталған зерттеулерден осы қазба жұмыстары жүргізіліп бірнеше мавзолейдің орындары осы Қазақ хандығына жататын. Содан кейін адамдардың шет жақтарында антропологиялық сүйектері табылып 70-тен аса антропологиялық сүйектер жинақтаулы негізінде. Онымен бірге одан ерте Қазақ хандығынан ерте кезеңдерге жататын анау теңгелердің табылуы, көптеген материалдар, заттар табылды жәдігерлер. Бірақ та кейінгі уақытта осы бір қынжылдатыны мынау Қазақ хандығының 550 жылдығы келе жатыр. Болашақта мынау 2017 жыл Экспо көрмесі келе жатыр. Сол кезде негізі басқа ескерткіштерге қарағанда дәл елорда Астананың түбінде тұрған Бозық қалашығын бүкіл әлемге танытып көрсететін негізі осы Бозық қалашығы. Осыған көп көңіл бөлу керек. Жалпы біздің басты мақсатымыздың өзі сол. Осы әрбір көңілді осыған қарай аудыру. Бұл жерде енді мемлекеттен миллиардтаған қаржы бөліп бірден бір керемет қаланың орнын салып қою емес, сол уақытта қандай орнын көрсете отырып, тым болмаса сол Экспо көрмесі кезінде баратын жолы болса, әлгі жер өзі жаздың өзінде былай да жайнап тұрады, аққу ұшып қаз қонған. Соның бір ағаштан болса да қамалдарын орнатып, қарауыл мұнараларын орнатып, сол қазба жұмыстары азын аулақ болса да жүріп жатса, бұл Экспо көрмесі кезінде керемет бір көріністі беретін болатын еді. Ал егер нақтылап айтатын болсақ, Бозақ қаласы қай ханның тұсында бір көркейіп керемет өмір сүрді деп айта аламыз? Енді өз Қазақ хандығының тұсында Жәнібек пен Керей құрғаннан кейін Қасым ханның кезінде мықты гүлденді деп айтамыз ғой. Бұл енді археологиялық жәдігерлер нақты бір дәлелдеп тұрған жоқ, бірақ осы Қазақ хандығының үлкен ордасы
үлкен бийликти жогору дарежеге көтөргөн ошо Касым хан болатын болсо, ошо Касым хандын Касыкка жол болду деп айта алабыз. Сол кездерде бул Бузуктук калашыгынын гүлдөнүп, кадимкидей ошо жазгы хандардын дем алыс орунду болгондугун деп абдан айтууга болот. Ошо Казак хандыгынын кезинде. Энди бул жерде ғалымдар өздөрүңүз барып бирнеше ирет зерттеп жүрсүздөр, карап жүрсүздөр, тарыхчы ретинде, археолог ретинде ошо жерге энди өзүңүз айтып отурган калаанын мисалы энди отурарда алайык, таразда алайык бурунгу калаанын орундары го үлкөн. Калаанын орундары ол жерден сол кездеги жалпы элдин өмүр сүрүү тартиптери, ол жердеги мончалар, китапканалар, ол жердеги болгон түрлү-түрлү археологиялык дүйнөлөрдү казыр зерттеген кезде сол накты табылып жатыр. Ал бүгүнкү таңда мына Бозоктун табылган дүйнөлөрдү жана өзүң айттың бар деп, соларды зерттеп, зерделеп жана өзүңүз айткандай кала ретинде кайтадан калыпташтырууга бола ма? Жана экспода да жанагы өзүңүз көрсөтөмүз деп отурсуз, ал энди ол жай жер гана деп кур даладагы турган бир азына улак бир жарды болмаса сол үйдүн оруну деп гана көрсөтпөй, сону кайтадан орнун калап, жасап, ойлоп, тауып бүгүнкү күндө калыпка келтирүүгө бола ма? Албетте болот. Ол жерде мүлдөм эч нерсе болмады деп да айтууга болмайт. Ол жерде ошо Илинка деп элди мекенди айтып жүр го, сол кезинде аул болгон кезде кадимги кыш кирпичтеринин баарлыгын ошо кийинки курулуштарга алып кеткен. Ол жерде де кадимгидей курулуш орундары болгон. Бирок да анау мен салыштырып айткан кезде оңтүстүк өңүрлөрдөгү орто гасырлык калалардай үлкөн боло койгон жок. Бул мүмкүн кіші, бірақ кішігірім биік болуы да мүмкін, болмаса кішірек бірақ әдемі бір қала болған шығар. Иә, әдемі шағын ғана, өзі бір қорғаныс. Бұл кәдімгі приставка дейді ғой, мынау жазғы бір әсіресе арнайы бір демалып жазғы уақыттарда бір 3 ай ма 4 ай, өзі 6 ай жаз дейді ғой, соның бір нағыз 3 ай уақытында осы жерде демалып жататын, соны қалпына келтіретін болса, мен жаңағы айту біз археологтар болсын, тарихшылар қауымы тек ақша сұрай береді дегенге айтып тұрған сайып. Әйтпесе мемлекеттен ақша бөлінетін болса, әрине оны жоқтан пайда болғызу емес, өзінің бар нәрсесін жасап қоятын болса, керемет орта ғасырлық қаланы жасап қоюға болады. Оның сол кемекеңнің өзі ақ қаланың макетін жасап көрсетіп берген. Жан-жағында қарауыл мұнараларының ортасында тұрған әлгі хан сарайларының орындары, мавзолейдің орындары барлығы бар. Оларды қалпына келтіретін болса, ол мүлдем жақсы нәрсе болып шығады. Дұрыс айтасың, елорданың астана атануы географиялық орналасу тұрғысынан ғана емес, тарихи да маңызы бар секілді осы жолда. Мүмкін соны кейін қалыптастырып, үлкен бір тарихи орталық жасауға да болады ғой. Әбден болады. Ол сол міндетті түрде болашақта ғұмыр болса, соның соңына түсіп міндетті түрде бір жасасақ па деген біз арман ойымыз бар. Оны жасау керек. Оның ар жағында осы Евразия ұлттық университетінің археологиялық зерттеулерінде мынау Қорғалжын өңірінде де мынау Жәнібек Шалқар деген мавзолейдің орны табылды. Енді оны біз нақты осы Жәнібектің ескерткіші деп айта алмаймыз. Оның керемет бір сол 15-ші ғасырларға жататын мынау бояулы қыштан жасалған тас гүлденген тастары табылды. Олардың барлығы 15-ші ғасыр екендігі дәлелденіп отыр. Осы археолог институтының белгілі үлкен ғалымы Карл Молдахметов Байпақов ағамыздың өзі осыны дәлелдеп беріп отыр. 15-ші ғасырдың ескерткіші екендігін. А бірақ та ол мавзолейдің түпкі іргетасы қалған, оны ары қарай қабірдің орындары білініп жатыр, бірақ оны қопарып қазып тастауға бізде мүмкіндік жоқ. Оны геофизикалық барлау жүргізіп, астында қандай-қандай қабырлар жатқандығын, оны егер де болашақта осында геофизикалық барлау жүргізгеннен кейін қазып көріп, содан шыққан антропологиялық сүйек қалдықтарын зерттеп, оның осы жаңағы үлкен адам екендігін анықтайтын болса, ол болашақта үлкен жетістіктерге жеткізуге болады. Оның мынау топонимикалық жағынан да ар жағында Керей деген көлдің барлығы, Керей деген өзеннің барлығы, мынау ескерткіштің әлі күнге Жәнібек Шалқар деген аталуы, бұл да бір үлкен тарихи терең зерттеулерді қажет ететін нәрсе. Сондықтан да ол ескерткіштердің өз арасы бір 100 километрге жетпейтін болғандықтан Бузуктук қалашығының орны ол міндетті түрде осы Астана мен
Катар гүлдөнүү керек. Ол гүлдөнгөндө ол кала болуп кетүү эмес, тарыхый үлкен кешенге айналуу керек деп ойлойм. Мисалы, сырттан келген, биздин элимизге келген шетелдик туристтер дейбиз, ғалымдар дейбиз, конактарыбыз келип жатса, оларды Астананын жанында апарып, сол кала менен тааныштырып, биздин бурунгу маданиятыбызды көрсөтүүгө толук мүмкүндүк болот го, ондай жагдай болсо. Мүмкүндүк болот, ия. Онда типти тек гана бир кала гана болду, мына сарайларын гана салып коюу эмес, бул жерде ар кырай дамытып, мынау сол кездеги орто гасырлык бир сауда катнаштарын көрсөтүп койго болот. Үлкөн этин ауылдарды тургузуп коятын болсо, алгы жерде бүкүл экспого келген туристтердин баарлыгы сонун көрөтүн болсо, бул үлкөн жетиштик болот эле биздин. Экспедиция барып гана коюп жатыр ма, жоголду болсо аны мына окуулукка енгизип жаштарды окутууга азыркы мына биздин мектеп багдарламаларына енгизүү маселеси бүгүндө калай жүрүп жатыр? Өтө орунду. Мына биз бир осы Казак хандыгынын 550 жылдыгын пайдаланып, бир аралап кыдырып кайтуу эмес биздин максатыбыз. Осы багытта археологтарды, этнографтарды, үлкөн-үлкөн ғалымдарды топтастыра отурып, арнай зерттөө жүргүзүү максат коюп отурбуз. Биз тек гана барып аралап 1-2 күндө жүрүп кайтуу эмес, сол жерде 2 айдын көлөмүндө осы Шыңгыстауда, Шу өңүрүнө барлык этнографиялык асиресе биздин казак халкынын археологиялык казба жумуштары менен бирге этнографиялык зерттөөлөр жагы аксап калып жатат. Анау Маргуландардан кийин, Аргынбаевтардан кийин көп зерттөөлөр негизи бир накты ар жер жерлерде болмаса зерттөөлөр жүргүзүлгөн жок. Сону ар кырай жандандырып, осы болашакта әсіресе археология мен этнографияны салыстыра отурып, этноархеология, казак халкынын этногенезин зерттөө багыттарында терең-терең зерттөөлөр жүргүзүп, оларды міндетті түрде осы казак халкынын тарыхына үлөс косууга, арнайы жыйнактар жасауга өзүбүздүн калкадырмышы. Со осунун кортундуларын осы 2015 жылдын соңуна карай накты Кудай амандыгын берсе осы жерде да сонун жетиштигин айтууга жазсын деп ойлойм. Ал энди биз жана өзүң айтып отурган осы экспедицияга чыгуу археологтордун бүгүнкү таңда элибизге сиңирип жаткан эңбегинин баары ол энди биздин ғалымдарыбыздын аркасы экени белгилүү, бирок сол ғалымдардын артынан эрген бүгүндө жаш ғалымдарыбыз канчалыкты барма? Бүгүн ауыз толтуруп айта аламызбы? Бүгүнкү күнү жаштарды ауыз толтуруп айтууга болот. Өйткени азыркы убакта биздин университетибиздин әсіресе тарих факультетинин, мынау халкаралык катнаштар факультетинин, әлеуметтик кылымдар факультетинин студенттери өтө алгыр кылымга, билимге, тууган жердин тарыхына деген ушу ону байкайтыным. Мынау биздин урпакка караганда азыркы мына тәуелсиздик таңы менен бирге тууган жаштардын көз караштары осунун баарлыгы өтө жогору, мына тарыхка деген кызыгуучулук. Осы билим саласынын ичиндеги мына тарых саласына бүгүнкү таңда осы жаштардын келүү калай? Талапкерлердин келүү, жок болмаса башка факультеттерде орун болмай, бос орун болсо соган жай келе сала ма, же болбосо арнайы дайындык менен келе ма? Калай дайындалып келет силерге келгенде? Негизинен арнайы дайындык менен келетиндер бар осы балалардын ичинде. Бирок да биздин бир мен өзүмдүн оюмда жүргөн нерсе кынжылтатыны. Тарых мамандыгын, дүйнө жүзү тарыхын мектеп бүтүрүүчүлөр мына заң мамандыгы менен катар тапшыратындар бирге тапшырады да, содан кийин заңга тапшырып, оган түшө алмагандар мойнун бизге тарыхчыларга карап бура салат да, сонун менен кийбир анау тарыхты жакшы көрөтүн, мамандыкты жакшы көрөтүн балалардын жолун байлап жатат осы жагынан. Сондуктан да негизинен мынау заң мамандыгына тарыхты да таңдаган дурсо, бирок соларга өзүнө бөлөк тагы бир таңдайтын пәнди кошуп берсе бизден бөлөк деп. Ал тарыхчылардын өзүнө дүйнө жүзү тарыхы менен бирге Казакстан тарыхын таңдайтындай кылып, бөлөктөй кылып тереңдетип беретин болсо, сонда тек биздин өзүбүздүн мамандыкка келетин жаш түлөктөр, талаптар өз мамандыгына келип тапшырып түшөтүн эт. Көбүнесе сол заң мамандыгына түшөтүндөр биздин мамандыктын талапкерлеринин жолун байлап кетип жатат осы жагы. Айтпесе таза археологияны, тарыхты кызыгатын жаштар көп негизи азыркы убакта. Рахмет, бизге берилген убакыт аякталды. Тарыхыбызды зерттеп, зерделей берейик. Рахмет.
Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті археология және этнология кафедрасының меңгерушісі Ұлан Үмітқалиев болды. Естеріңізге сала кетейін, бағдарламамызды bmtv.kz сайтынан да көре аласыздар. Келесі бағдарламада кездескенше сау сәлемет болыңыздар.